Сайын Мұратбек, жусан иісі, алыста қалған балалық шағым. Ойымнан жарғақ сары тоны қаудырлаған, тобығы тайған, сол аяғын сүйрете жүгіретін, шілбеген ақсақ қара бала бір кетпейді. Көзімді сәл жұмсамақ, шуылдаған балалардың ең соңында сол аяғын жер сыпырғандай көлденең сүйретіп, ес қалмай далбақтап жүгіріп келе жатқан Аянды көргендей болам. Сондайда оның алқына шыққан әлсіз, жіңішке дауыспен: «Әй, тоқтаңдаршы, мен сендерге бүгін кешегіден де қызық ертегі айтамын», деген жалынышты үнін естимін. Әуелде біз балалар оның ертегі айтатын білгеміз жоқ. Ол әжесі екеуі біздің ауылға 42-ші жылдың жасында көшіп келген. Мал дегеннен тек бұзаулы қоңыр сиыры бар еді. Аянның әкесі майданға аттанып, туған анасы содан 2 ай бұрын қайтыс болыпты. Біздің ауылда әжесінің жамағайын төркіндер бар екен. Соларды сағалап келсе керек. Біз, балалар, көшеде екіге жарылып ап, қағазға топырақ орап, бұрқылдата лақтырып атысып ойнап жүргенбіз. Ар өтіп, бер өткен кемпір шал: «Өй желкен қиылғырлар-ай, соғысаздай бұл атысып ойнады дегенді қайдан шығарды осылар? Басқа ойын аз бей», деп ұрсып-ұрсып қуып тастайды. Бірақ олар кетісімен қайта жиналамыз, қайта атысамыз. Желсіз, тымырсық күнде бұрқылдаған май топырақ тұманша қалқып, шаңытып тұрып алады. Жуық арада сейіле қоймайды. Соның арасында тұншыға жүріп, көзіміз ғана жылтырап, бір-бірімізге уралап ұмтыламыз. Ойының осындай бір қызу шағында біздің атаман Садық кілт тоқтай қап: «Ей, анау кім ей?» деген. Бәріміз сол нұсқаған жаққа қарадық. Анадай жерде шолақ жең ақ шейде, тізеден жоғары қысқа қара шалбар киген, кекіл шашы бар, мұмтаздай таза бір бала тұр екен. Біз қараған кезде ол өзінше әлдеқандай боп киіп, бір қолын қалтасына сап, шіреніп қойды. Ойынды тастай сала, бәріміз бірдей топырлап жүгіріп, әлгінің қасына келдік. Адам көрмегендей бір-бірімізді кимелеп, қоршалай тұра қалдық. Үстіміздегі киімнің кімдікі қара, кімдікі ақ екенін біліп болмайды. Баттасқан шаң топырақ, шетімізден ит талағандай алым-жұлым, алқа-салқамыз. «Бұл кім ей? Қайдан келген ей?» деп бір-бірімізді түртпектей береміз. Өзіне бастан аяқ шұқшия қарап шықтық. Ол да сынағандай әр қайсымызды бір-бір шолып өтті. Біздің ұсқынсыз түрімізге көңілі толмаған сияқты. Шолақ танауын тыржитып қойды. Қоңырқай жүзі тершіп, маңдайындағы бір келке етіп қиылған кекіл шашын үрлеп тұрды. Кекіліміз жоқ бізге оның сол қылығының өзі кереметтей сүйкімді көрініп қызыға қарадық. «Кекілін қарай өзінің, жаман әліне қарамай», деп қағытып өтті есікбай. Біз күлкіміз келмесе де, соның сөзіне қошемет білдіріп сықылықтай күлдік. Жаңа келген бала қызараңдап теріс айналып кетті. Мен білдім», деді Садық мақтана дауыстап. Онан соң әлгі баланың алдына орай өтіп: «Ей бала, сендер кеше көшіп келдіңдер ғой, қоңыр сиырларың бар, деді. «Иә», деді томсырайып тұрған бала соның сөзіне күлімсірей. «Қоңыр сиырымыз бар. Атың кім?» «Аян». Біз бәріміз тегіс ұмытып қалмайық дегендей: «Аян, Аян» деп күбірлесе қайталап қойдық. «Жүр, жолдас боламыз», деді Садық оның аппақ білегінен қап-қара қолымен ұстай алып. Аян оның қолына қарады да, қызараңдап тұрып, ақырындап білегін босатты. «Сендер жақсыздық екен, суға түспей қалай шыдайсыңдар?» деді. «Түсеміз, анау арада таспа бар, жүр түсейік». «Суы во», деп Садық ауылдың жоғарғы жағындағы шұңқыр тоспаны жерге сыйғызбай мақтай жөнелді. Аян бізге қосылып солай жүрді. Ауылға жаңа баланың келуі біз үшін нағыз мереке болатын. Әр қайсымыз оның көзіне түсіп қалуға тырысушы едік. Сондықтан бірімізден біріміз артық көрінбек боп, әй кеп мақтанатынбыз. «Мен судың астында 60-қа дейін санап жата аламын», деп бөсті Садық. «Менің де мынандай ақ көйлегім бар, үлкен сандықта жатыр, апам кигізбейді», деді көп үндемейтін
Қосым тырнауықта. Қосым төбелескенде ылғи баж етіп кеп бетті тырнайтын. Сондықтан оны тырнауық дейтінбіз. Өзінен көп балалар қорқатын. Оған тек Есікбай ғана тік келуші еді. Қазірде олы: «Уй, кет шары, тырнауық мысық. Сенің үйіңде алтын барында білеміз», деп ентелеп келе жатқан Қосымды көкірегінен итеріп жіберді. Есікбай сидаң бойлы, қол аяғы қара қайыстай қатқан ұзын, жүгіргенде алдына жан салмайтын, өзі төбелес қор, сотқар бала еді. Кейде қараптан қарап келе жатып, әркімге бір ұрынатын. Әлі жеткенді аяқтан шалып қап, болмаса басынан тақай алып жылатып жіберетін. Қазірде ол Аянның алдында қыр көрсеткісі кеп: «Тырнағың қайсей, мысық?» деп Қосымды аяғынан шалып қалды. Қосым жалп етіп ұшып түсті де, терісі сыдырылған тізесін ұстаған күйі көзі жасаурап қайта тұрды. Біраз жүргеннен кейін Есікбай оның басынан түйе тоқай ала бастады. Жылап жіберген Қосым тырнамақ боп ұзақ құрлана ұмтылған. Есікбай оны ұзын қолымен тұмсықтан салып жіберді. Қосымның мұрны қандырдектеп бақырып үйіне кетті. Сол күні біз суға түсіп, күнге қақталып, кешке дейін тоспа басында ойнадық. Аян бұрыннан таныс адамдай етене боп кетті. Ол өте ақ көңіл, ақылды бала екен. Адамды іш тартып тұратын жайдары үшісі, не десең де тез көне кететін жұмсақ мінезі бізді бірден үйіріп әкетті. Ең жақсы қасиеті ешкіммен төбелесіп сөзге келмейтіндік еді. Бір-екі рет кейбір шатақ құмар балалар тесіп те көрген өсіне. Аян үндеместен қабағын түйіп, ондайлардан сырт айналып кетіп жүрді. Өзінің жауап қайыра алмағанына налғандай боп: «Менің көкемде жоқ, апамда жоқ. Сондықтан төбелессем әжем ұрсады ғой», деп қойды ол. Алыс-жұлыс ойын үстінде күрескенімізде ол бірасымызды шығып кетті. Тек Есікбайдан ғана шығылды. Алғашқы күннен бастап Аянмен етене жақын дос болуды әркім-ақ ойлай бастаған. Бірақ ол ешкімге ерекше ықылас білдірген жоқ. Бірімізден бірімізді бөліп шарқан жоқ. Бәрімізбен де жақсы жолдас болды. 3-4 күн өткен соң әбден үйренісіп алғаннан кейін ұрынарға қара таппай жүретін Есікбай басқа балаларға істейтін қылығын Аянға да істеді. Онымен төбелескісі келіп, өзінен өзі жөнсіз тиісе бастады. Аян оған жасқаншақтай қарап: «Қойсаңшы енді», деп күңкілдеген сайын Есікбай ыржақтап кеп, қайта-қайта оның басынан тоқай алып, аяғынан шалып, мазасын кетірді. Ыза болған Аян ақырында: «Төбелесесің бе?» деген. Есікбай оны мазақтай түсіп: «Сенімен бей, қойшей», деп кеп, сілекейін Аянның бетіне жаға салды. Мұнан әрі шыдау мүмкін емес еді. «Мен бұл көшенің ортасында төбелеспеймін. Жүр, анау сайға. Ел көрмейтін жерге барып төбелесейік», деді Аян. «Қойшей, мұнау дөй қойой», деп Есікбай сілекейін Аянға тақ жақты. «Жүр ал, Есікбай көкеңнің жұдырығың ескегін кеп тұрса». Ол енді Аянды итермелей түсіп, сайға қарай жүгірді. Екеуінің төбелесін көру үшін біз де ердік. Сайға түскен соң Аян жейдесін шешіп, шеткі бұтаның басына ілді де бірден Есікбаймен алса кетті. Есікбайдың бойы анағұрлым биік еді. Екеуі шартпа жұрт белдескен кезде ол Аянды белінен қапсыра қысып, қайқайтып бойымен басты. Бірақ қанша күшенгенмен жығуға шамасы келмеді. Дереу бір қолымен Аянды кекілінен шап ете қап, шалқасынан көрсеткізді. Жығып ап Аянның бет-аузын былшылдатып соға бастады. Аян тырс етіп үн шығармастан астында шандып, құр қол аяғын ербеңдете береді. Тек бір кезде Есікбай: «Ойбай!» деп баж ете түсті де бір жағына қарай бұраңдап жығылай берді. Аян оның қолын бұрап жіберген екен. Енді Аян күш алды. Ол аузы қан-қан болып атып тұрып, Есікбайды алқымнан бүре түсіп, жер сүздіріп тұқыртты. Өздері апыр-тапыр қылған қара топыраққа Есікбайдың бет-аузын бір-екі рет көміп жіберген. «Ойбай, болды, болды!» деп айғай салды Есікбай. Аян оның басынан аттап тұрып кетті. Үшіп тұрған Бесікбай тағы да тап берген. Аян оны белдесуге жібермей
екі қолынан ұстай алды да жата беріс тастап ыңқ еткізді. Бірақ үстінен басып соққан жоқ. Қатты жығылған Есікбай біразға дейін тұра алмай ыңқылдап жатты. Аян болса бұлаққа барып, бет-аузының қанын жуып, ақ жейдесін киіп, түк болмаған, түк көрмегендей үйіне қайтты. Осы төбелестен кейін Аянға ешкім тиіспейтін болды. Күзде оқу басталып, 7 мен 10 жастың аралығындағы өңшең бір өңкей балалар 1-ші классқа бардық. Бізді Иманжанов деген шашы әппақ қудай, қолы басы тоңған адамша дірілдей қалшылдап, көзі қып-қызыл боп жасаурап отыратын қарт кісі оқытты. Бұл кісі денсаулығының нашарлауы себепті қаладан көшіп келген мұғалім екен. Бізге күн сайын үйінен әкелген қағазды бір-бір парақтан үлестіріп беріп, әріптерді үйрете бастады. Аян екеуміз бір партаға отырғанбыз. 1-ші күннен ақ ол зеректігімен көзге түсті. Мұғалімнің тақтаға жазған әріптерін айна қатесіз қағазға түсіріп, тез жаттап алып жүрді. Тіпті келе-келе күніне 1-2 әріптен ғана өткенімізге көңілі толмай, барлық әріптерді тезірек неге үйретпейді екен? Шіркін ағама хат жазар едім, деп күңкілдейтін. Әрине, майдандағы әке ағамызға хат жазу бәріміздің де көкейіміздегі асыл арманымыз еді. Сонымызды сезгендей, Иманжанов та бізге тезірек хат танытуға бар күшін салып бақты. Сөйтіп, бас-аяғы 1 айдың ішінде әріптерді тегіс жаттап, 1-жарым сөздерді құрап, жаза алатындай халге жеттік. Ал Аян болса, кәдімгідей аса жаннан артық көретін аға деп бастап хат жазатын болды. Ендігі оның қуанышында шек жоқ еді. Күнде сабақтан кейін үйіне келісімен төр алдында ет бетінен түсіп, сиялы қарындашты тілмен жалап қойып, бет-аузын сия-сия ғып, ағасына хатты үсті-үстіне жазатын да жататын. Күніне 2-3 хаттан жазады. Кейде әжесінің айтқанын жазса, кейде өз бетінше жаза беретін. Біз, басқа балалар, әлі де сөйлем құрап жаза алмайтынбыз. Сондықтан Аянға кеп, хат жазуды үйретші, деп жата жабысатынбыз. Аян білденбейтін, жымың-жымың етіп күлетінде, мә, мына менің хатымды көшіріп жаз. Тек менің ағамның орнына өз ағаңның атын жаз, деп қоятын. Сөйте-сөйте хат жазуды бәріміз де үйрендік. Енді біздің ауылдан күніне майданға сөзі де, мазмұны да, кейде тіпті кісі аттары бірдей 20-30 хаттан кетіп жататын болды. Дәл біздің хат тануымызды күтіп жүргендей-ақ 2 айдан кейін Иманжанов қатты науқастанып, төсек тартып жатып қалды. Бір қол, бір аяғынан паралич болған. Басқа мұғалім келмеді. Осылайша біздің оқуымыз да келер жылға дейін тоқтаған еді. Бірде Аян өрістен мал қайырып келе жатып, үйретемін деп өзінің қасқа бұзауына секіріп мінген. Семіз бұзау мөңкіп-мөңкіп жығып кетті. Сол жолы Аянның тобығы тайып, 1 айдай үйінде ауырып жатты. Осыдан кейін-ақ Аянның тобығы тайғыш болып алды. Қитетіп алса, я секірсе, тобық тайып кететінде Аян, ойбай-ойбай, аяғым-ай, аяғым, деп жан ұшыра бақырып жата қалатын. Бірте-бірте ол алысып-жұлысып, ойнайтын ойындарға дараласпай, шеттеп, бар қызыққа, тек анадайдан сырттай қызыға қарап тұратын болды. Тобығы 3-ші рет тайғанда ол үйінде бұрынғыдан да ұзағырақ жатты. Бұл кезде қыс түсіп, қар жауған. Біз болсақ сырғанақтың қызығына кіріскенбіз. Біздің ауыл Ешкөлмес деген кішкене Қоңыртаудың дәл етегіндеді. Ұзынан ұзақ бір көше боп, жоғарыдан төмен қарай созылып жататын. Қыста осы жалғыз көшенің басынан аяғына дейін балалар шуылдаса топырлай жүріп, қарды таптап, сырғанақ жасайтынбыз. Қар қалың түскенімен таулы жердің күні өте жайма шуақ, жылы болады. Тапталған қар күні бойы жентектеліп еріп, кешке қарай көк мұз боп қатып қалатын. Дәл сол кезде үйден шанасы барлары шанасын сүйретіп, конькиі барлары аяғына конькиін байлап, бала таулы тегіс көшеге шығатын. Қас пен көздің арасында ұзын көше бастан аяқ қыбырлаған балаға толып кетуші еді.
у-шу боп, біреулері төмен қарай оқша сулап шанасының табаннан от шарқылдатып бара жатқанда, енді бір шұбылған топ шаналарын сүйретіп жоғарға өрлеп бара жататын. Бүгінде сырғанақтақ ойынның сондай бір қызған шақ еді. Күннің көзі қанталағандай боп, ерекше қызарып, ұясына қонуға таянған. Сірескен ақ қардың бетінде бір сәтке жұқалаң қызғылт кілегей тұрды. Күні бойы ешкі өлместің күнгейінде жайылған мал ешкім қайырмаса да бір ізбен шұбырып ауылға қайтқан. Кенет бүкіл ауылды шулыға шыққан ащы дауыстар селт еткізді. Төбе құйқаны шымырлатып жоқтау айтқан дауыстар Аянның үйінен шығып жатыр. Мұндайда балалар ел күш келеді ғой. Сырғанақта тастай бере, дәл бірдеңеден құр қалғандай, бәріміз бірдей дүрліге дүркіресіп, Аянның үйіне қарай лап қойдық. Артымыз жетпей жатып, алдымыз не боп қалғанын естіп те үлгердік. Аянның әжесі өліп қапты деген сыбырды алқына тұрып, сүйінші сұрағандай бір-бірімізге жеткіздік. Жырғақ сары тон киген Аян күлімдеп тұратын, қара көзі шарасынан шыға шаутаңдап, өңі боп-боз есігінің алдында тұр екен. Үйінде көрші қолаң әйелдер бір-бірімен шуылдаса көрісіп, азан-қазан боп жатқанмен, ол көзіне жас алмапты. Біз өзара сөйлескеніміз болмаса, оған үн қатқанымыз жоқ. Аян бізді үнсіз қарсы алды. Сүйреткен шанамызға, конькиімізге көз салды. Тоңғаннан ба, танауын жиі-жиі тартып, дір-дір етеді. Күн ұясына еніп бара жатыр. Аян болса, сол мелшеген күйде жалтақ-жалтақ етіп, ауылдың әр тұсынан әжетайлап дауыс қойып келе жатқан үлкен адамдарға қарайды. Бірақ олардың бірі де бұған назар аударған емес. Біз болсақ, енді қайтер екен деп, қызықтағандай оған көз айырмастан орта қап қоршалай тұрмыз. Өзара сыбырласқан боп, оған да естірте, әжесі өлгенге неге жыламайды деп қоямыз. Аян естісе де, естімеген адамша міз бақпайды. Тек әлде бір уақытта бас жоқ, аяғы жоқ. Ертегі тыңдайсыңдар ма? Деді. Онан соң біздің жауабымызды күтпестен өзі бастап үйдің бұрышына айналды. Жүріңдер, үйдің сыртына отырайық. Біз оның соңынан ердік. Үйдің сырт жағына кеп, шаналарымызды қас-қатар тіктікте өзіміз жайғаса отырып, енді не дер екен дегендей Аянның аузына қарадық. Ол сол тұнжыраған қалпында бәріміздің жүзімізді бір сүзіп өтті де, күлкілісін айтайын ба? Деді. Біз үн-түнсіз бас есестік. Аян тонының омырауына тұмсығын тығып, сәл күрсініп қойды да, ойға шомған күйде сыбырлағандай дауыспен: ертеде бір жетім бала болыпты, деп ертегісін бастады. Сол күні оның ертегісі түннің шарымында бірақ аяқталды. Әуелде тұнжыраған күймен жабырқау басталса да, келе-келе ертегінің күлкілі оқиғасы көбейіп, Аян бауырын жазып, бәріміз көңілді күлкіге батып, қарқ боп қалдық. Тіпті Аянның әжесінің өлгенін де ұмытып кетпіз. Сықылықтап күліп, мәз-мейрам боп, тағы да айтшы, деп жан-жақтан шулап қоя бердік. Жоқ, ертең айтамын. Бүгінге осымен бітті, деді ол салмақты үнмен. Басын көтеріп аспанға қарады. Жұлдыздың нуы жиі екен. Ертең күн ашық болады, деп қойды үлкен кісіше. Бәріміз шарпа тармағай аспанға қарадық. Шынында да жұлдыздар жайшылықтағыдан да әлде қайда көп еді. Баттиып балқыған қорғасынша сорғалап ағып түсердей боп жарқырайды. Біз Аянның ертеңгі күннің ашық болатынын, жұлдызға қарап айтқанына іштей сүйсіне таңырқасып қойдық. Менің қасымда отырған Садық: қалай біледі? Деп таңырқауын жасыра алмады. Енді біреу менің құлағыма сыбырлап: ну деген не? Деп сұрады. Білмеймін, дедім мен де. Бірақ бұл сөздің мағынасын сұрап алуға батпадық. Ертеңіне Аянның әжесі жерленді. Жұрт ат қойып зираттан қайтқанда, Аян әжесінің қабірінің басында елдің ең соңынан шошайып жалғыз қалды. Ол бұл күні де жылаған жоқ. Қарлы топырақ араласқан жас қабірге жаутаңдап біраз қарап тұрды да, бір уыс топырақты іліп ап,
топырағың жеңіл болсын әше, деп шашып жіберді. Онан соң қып-қызыл боп тоңған екі қолын аузына кезек-кезек үрлеп қойып ауылға қайтты. Сол күні Аян әжесінің томаласы Бапай деген шалдың үйіне көшті. Біз көшеде сырғанақ тебуге кіріскенбіз. Дәл осы кезде азынаулы көрпе жастық тиелген шананы Бапай айдап, Аян өзі қоңыр сиырын бұйдасынан жетелеп, көшенің басындағы шалдың үйіне көшіп бара жатты. Қоңыр сиыр үйренген қорасынан шыққысы келмей тартыншақтай бастаған. Біз бір топ бала шуылдаса қаумаласып артынан айдадық. Қоңыр сиыр көзі шарасынан шыға шытынап, танауын пысылдатып, басын шайқап-шайқап, Аянды сүзіп жіберердей боп алға қарай оқтана жүрді. Бірақ сүзген жоқ. Жүріп келе жатқан бойда Аянның қаудырлаған сары тонының етегінен иіскеді де, тұмсығын созып ыңырана мөңіреді. Аян ақсаңдаған күйде бізге бұрыла қарап, жануар бәрін біледі, деді. Аянның сиырын Бапай шалдың үйіне дейін айдасып барғаннан кейін бізде сырғанаққа оралып, ойынға қайта кірістік. Сәлден соң Аян да сырғанақ басына келді. Өзінің шанасы жоқ. Сондықтан елдің шана тепкеніне қызықтап қарап тұрды. Бірде менің көк тақтайлы шанамды нұсқап, менің де шанам дәл осындай еді. Көшкенде ана жақта қалды, деп қойды. Мен оның жаудырап қарап тұрғанына шыдай алмай, мә Аян, сен бір жол теуіп кел, деп шанамды бердім. Қуанғаннан ол езуін іше алмай, ыржия күліп кеп, шанаға отырды да, ал кім менімен жарысады, деп айғайлап, еңіске қарай зулата жөнелді. Менен кейін оған шанасын Садық берді. Одан кейін Есікбай берді. Қысқасы, Аян бәріміздің шанамызды бір-бір реттен теуіп шықты. Ол қып-қызыл боп қара терге түсе ентігіп, алабұртып, елден ерекше даурыға сөйлеп, сақылдап күлумен болды. Ымырт сәулесі ыдырап, қараңғылық үйіріле бастаған кезде басынан тымағын алып, желпіне тоқтаған Аян: жүріңдер, бүгін мен кешегіден де қызық ертек айтамын, деді. Біз опыр-топыр болып шуласып, Аянның бастауымен Бапай шалдың үйінің іргесіне келдік. Аянды ортаға алып, енді жайғаса отыра бергенімізде есік ашылып, сыртқа Бақайдың кемпірі шықты да: «Үйбай, бетім-ай, бұл дүбірлеген не десем, мыналар екен ғой, аулақ жүріңдер әрі. Өңшің топырлаған немелер. Онсы несі? Тап терезенің түбіне кеп үймелегендері», деп қуып жіберді. Енді қайттық дегендей көшеде аңтарылып тұрғанымызда Садық: «Мен таптым, қай жерге отыруға болатынын», деді. Бәріміз соған қарай қалдық. Анау атқораның төбесіне шығайық та, шөпке бел ортан кіріп ап отырайық. Біз санымызды шапақтап оралап, ауылдың шетіндегі ат қораға қарай жүгірдік. Арт жағы аласа тас қораның үстіне тырмыса-тырмыса шығып алдық та, сол күні ғана қарайдан әкелінген көк жауқасын шөпті үңгіп-үңгіп жіберіп, отыра-отыра кеттік. Құрғақ шөптің танауды жарғаны хош иісі мас қылғандай тұла бойды шымырлатады. Шетімізден пысқырынып, мұндай рақат дүние тапқанымызға мәз-мейрам боп, біріміз итеріп қап, шөпке аунатып, сықылықтай күлісіп, жұмсақ шөпке тығыла түсеміз. Бәріміз алқа құтан жайғасқаннан кейін ортамыздағы Аян тісінің арасынан сызылта шырт дегізіп түкіріп қойып, көтеріле түсіп, астына шөп шымарлап, басқамыздан орнын биіктеу қып отырды. Онан соң қабағын шытып, ойға батқан күйде төмендегі үңірие қарауытып жатқан терең құзға көз жіберді. Біз де еріксіз енді солай қарай жалтақтадық. Құз іші қорқынышты. Ертеде бір жетім бала болыпты, деп Аян екінші ертексін бастады. Сыбырлай шыққан даусында өз айтқанына қалайда қалтқысыз сендіретіндей керемет бір күш бар. Біз тым-тырыс боп тына қалдық. Бір сәтке дәл астымыздан қораның ішінен жылқылардың күтір-күтір шөп жеп тұрғаны, пысқырғаны, тарпынғандары, қасынғандары естілді. Бірақ біртіндеп Аянның ертегісі қызған сайын әлгі дыбыстардың бәрі құлақтан шет қалып, төңіректі бүкіл еш көрмес баурайын, төмендегі терең құзды ғажайып бір тыныштық басты. Бұл дүние ертегі қиял дүниесіне, сиқырлы дүниеге айналып, біз өзіміздің бар жоғымызды да ұмытқандай болдық. Сол күннен бастап күнде кешкісін ат қораның төбесіне жиналуды әдетке айналдырдық.
Екінші күні тағы да әлгі Садық бір пәлені шығарған. Үйінен алақандай газет жыртынысымен темекі ұрлап алып келді. Әлгісін кәдімгідей ешкі сирақтандырып ұзын етіп ұрады да, қалтасының түбінен әсер тапқан сіріңкесінің жалғыз шейімен тұтатып, сонысын насаттана сорып қойып, ертегі тыңдады. «Ей, әкеші, бір сұрайын», деді ақыры Садықтың жанында отырған Қосым шыдай алмай. Садық шылымын оған бір сорғызды. Қосым қомағайлана түтінді ішіне тартамын деп, қақалып жөтеліп тұншығып қала жаздады. Біз бәріміз оны мазақтап, өзім біраз жерге апарып кеу-кеулеп алдық. «Өй, маубас, тарталмасың бар, сұрап не қыласың ей?» деп табаладық. Онан Есікбай: «Кәне Садық, мен сұрайыншы», деді. Садық шылымын оған да бір сорғызды. Есікбай қақалған жоқ. Түтін даузын толтыра сорып алды да, ақырындап танауынан бұрқ-бұрқ еткізіп шығара отырып, «Міне, қалай тарту керек» дегендей мақтанып қойды. Онан кейін темекіні мен де сұрап бір сордым. Менен кейін тағы біреу. Ақыры Садықтың ұзын темекісін барлығымыз бір-бір сорумен ақтауыстық. Келесі күні қораның төбесіне жиналғанымызда көпшілігіміз үйден қағаз бен темекі ұрлап алып шыққан екеміз. Енді бір-бір шылым орап темекіні жарыса тартатын болдық. Темекі тартып отырып тыңдағанда Аяның ертегісі де әлде қайда қызық сияқты көрінді. Бір күндері кейбіреулеріміздің үйіміз темекі ұрлап жүргенімізді біліп қойып, енді аналарымыз темекіні қиындау жерге тығатын болды. Бірақ біз бұған да амал тауып кеттік. Усанау Мақау тұрдағұл ылғи жылқының кепкен тезегін шылымғып тартып жүреді ғой десіп, біз де енді күндізден қалтамызға жылқының кепкен тезегін жинап салып жүрдік. Сөйтіп Аяның ертегісін тыңдаған кезде кейбіріміз ішіне жылқы тезегі салынған ешкі сирақ темекіні бұрқырата сорушы едік. Ғажап ертегілер еді. Дүниедегі жақсылық атаулының бәрі ерлік те, ізгілік те, сұлулық пен ақылдылық та, әйтеуір адамға тән небір асыл қасиеттің барлығы да сол Аянның ертегілерінде болушы еді. Аян батырлық туралы ертегі айтқанда біз алым-жұлым киінген қара борбай балалар бір сәтке жадау қалпымызды ұмытып, шетімізден көк семсерді жарқ-жұрқ еткізіп, ат ойнақтатып, жауға қарсы арыстанша шабатын нағыз қас батырдай сезінуші едік өзімізді. Өмірімізде қосауыз мылтықтан өзге ештеңені көрмесек те, жарқ-жұрқ еткен көк семсер тұрғанда, сеңбірек, пулемет дегендер айтар сөзге, көңілге олқы түсіп, ойыншық сияқты боп қалатын. Өйткені Аяның ертегілеріндегі батырлар сілдеген көк семсерге қызығып еланатынымыз сонша, оны қару біткенін құдай көретінбіз. Оқ шіркін, сондай семсерім боп, мен де соғысқа барсам, фашистерді тура бауша қияр едім деп тістенетін Есікбай. Ал мен бар ғой, тек бастарынан ғана шабар едім, дейтін Садық арман еткендей даусын соза сөйлеп, құшырланып. Көк семсерді жарқ-жұрқ еткіп келе жатқанымызда алдымнан көкем шыға келсе, ой керемет болар еді-ау, Бұдан әрі соғысқа баруды, фашистерді қыруды, сөйтіп әке ағаларымызды тауып алуды әрқайсымыз өзімізше сөз етіп, тәтті арманға шомылатынбыз. Өзі жетім болған соң ба, кім білсін, Аяның ертегілері көбіне жетім бала туралы болушы еді. Жетім баланың тағдырына байланысты үрейлі ертегіні бастаған кезде ауылдың шетіндегі сай-саланы, ышыра құзды тегіс, жалмауыз кемпірлер, жез тырнақтар, жалғыз көзді дәулер, дию перілер жайлап кеткендей болушы еді. Төңірек тегіс үрейге толатын. Құз жақтан соққан соғ желдің ызыңы неше түрлі боп құбылып естілетін. Бірде сыңсып, бірде ұлығандай үн келетін құлаққа. Біз әр дыбысты қалт жіберместен үрпиісіп, біреу «а» десе, ойбай аттанды бірдей салып, тым-тырағай зытуға дайын отыратынбыз. Ғажап ертегілер. Біз бір кештің өзінде ұзындығы 2 қарыс темекінің 2-3-еуін тауысатынбыз. Ақыры қолымыз темекі орауға кемей, тісімізге тимей сақылдап тоңатынбыз. Бірақ Аяның ертегісі таусылмай, ешкім тырп етпеуші еді. Танауымызды қос-қосына тартып қойып, шөп қуысына тығыла түсетінбіз. Ертегі біткен кезде ғана ух деп
еркін тыныстап, құрыстап қалған бойымызды жазып, керіліп созылып, жетім баланың бақытқа кенелгеніне шын жүректен қуанатынбыз. Кей күні Аян сирек тістерін көрсете отырып, жымың-жымың күліп қойып, көңілді, күлдір ертегілерді бастайтын. Ондайда біз қыстың сай-сүйектен өтіп, дірдектелген ызғарлы соғын ұмытып, ішекті түйнеген күлкіден, қиқылдасып-шиқылдасып, көзіміз бен мұрнымыздан сорағымыз бірдей ағып, әр қайсымыз әр жақта ішімізді басып, домалайтынбыз да қалатынбыз. Ол күнде біз бұл дүниеде соғыс дегеннің бар екенін, әр қайсымыздың, әке ағаларымыздың алыста, сонау батыста жауған оқтың астында жүргенін де естен шығаратынбыз. Аян тағы да, енді осылай тағы бір ертегі айтшы, деп тұс-тұстан жалынатынбыз оған. Бірақ Аян бір түнде бір ертегіден артық қалай жалынсаң да айтпайтын. Орнынан тұрып, үстін қағып, түн ортасы боп қалды ғой, жетер енді, дейтін салмақтана сөйлеп. Сендер қызықсыңдар. Бір күннің ішінде екі ертегіні ойлап шығару оңай дейсіңдер ме? Деп қоятын одан соң. Біз ертегілердің бәрін Аянның өзі күнделікті ойлап шығаратынын білсек те, оған пәлендей мән бермеуші едік. Бар білетініміз, Аян күнде неше түрлі ертегілерді ойлап кеп, кешкілік бізге айтып беруі керек. Ал біз үйіп отырып тыңдағанды ғана білеміз. Ертегі ойлап шығару оңай ма, қиын ба? Ол жағында еш шаруамыз жоқ. Тіпті ол жағын сөз ете қалғанның өзінде де, Аян ғой, күн сайын бір ертегі ойлап шығарады. Ендеше ертегі шығару қиын емес те шығар. Тек басқамыз ертегіні қалай құрастырудың әдісін білмейтін болармыз, деп түйетіміз. Ал ол нендей әдіс? Ол жағын қазбалап, ойлай түсуге де өреміз жетпейтін. Не, мойнымыз жар бермейтін. Таң атқаннан күн батқанша салып-сұлып етіп, көшенің аяғынан басына шейін шана сүйретіп, сырғанақ ойнауды ғана білетінбіз. Кешкісін тесік пималарымызбен сырма, шарықтарымыз зілдей боп, шылқылдап, су өткеніне қарамастан ат қораның төбесіне тартатынбыз. Алғашқы күндері күндізгі ойын кезінде Аянға шанамызды кезек-кезек сырғанауға беріп жүрдік те, келе-келе шетімізден сараңси бастадық. Қызық ойының үстінде шанаңды бір жолға болса да біреуге беріп қойып, өзің сырттай қарап тұрғанға тағатың жетпейтін. Сондықтан ендігі жерде Аянға шана күніне бір рет қана тиетін. Онда да ойынның қызуы бәсеңсіген шақта барып біреуміз, «Мә, Аян, бір рет теуіп кел», деп, оны мүсіркегеннен амалсыз бергендей болушы едік. Аян да енді бұрынғысындай шанаға отырғанына қуана даурықпайтын. Қызараңдай күлімсіреп кеп, шананы қолыңнан именшектеп алатын да, бір сырғанап кеп қолыңа беретін. Онан соң сары тонының омырауына тұмсығын тығып, суық сорған өзі көк көмек боп бозарып, біздің ойынымызға қарап, шетте үнсіз состиятында тұратын. Тек бапайдың кемпірі, «Әй, Аян, қайдасың? Анау сиырды байла, қаз үйректі қама, биен соғарып шөп сал», деген кезде бізге жалтақтай қарап үйге кететін. Едәуір уақыттан кейін қайтып оралатын. Оның асыға күтетін шағы күннің ұясына қонуы. Күн ұясына қонды деген шақ жүзі шадырап сала береді. «Ал жүріңдер, мен кешегіден де қызықты ертегі айтамын», деп еліктіре жөнеледі. Кейде ертегі тыңдауға ол күндіз де шақыратын. «Сырғанақ деген немене? Тек киім тоздырып, шаршау», деп менсінбегендей ерін шүйіріп қоятын. Ондай кезде оған «Ағатай, мә, сырғанашы», деп шанаңды кесе көлденең тосып жалынсаң, пысқырып қарамайтындай көрінетін. Содан кейін-ақ ойынның сәні кетуші еді. «Шынында дей, менің шарғымның су өтіп кетті, жүріңдер ат қораның төбесіне барайық», деп сетіней бастайтынбыз. Біздің бұл түрімізді көріп, Аян сырғанақты онан әрмен жамандайтын. Онан біздің шаналарымызға қарап қойып, «Мұналар шанама», дейтін мұрнын тыжырайтып. Шіркін, өзінің рөлі бар, алдында шамы бар, ылдиға да, өрге де бірде сырғанайтын шана болса. «Ой, қойшы, ондай шана болушы ме еді? Болғанда қандай? Қобланды батырдың тай бурылындай ұшатын аттар бар ма?» «Бар. Ендеше ылди өрге бірде сырғанайтын рөлді шана да бар». Мұнан әрі Аянмен сөз таластыра алмайтынбыз. Кім білсін, мүмкін сондай шана бар шығар. Әркім іштей
Шіркін, Аян айтқандай, ылды өрге бірде сырғанайтын рөлді шанам болса, деп қиялдайтын сияқты едік сол бір сәтте. Қызық еді Аянның мінезі. Бірде түн ортасында дәл ұйқыға жатардың алдында далаға шыққам. Көшеде сырғанақта біреу зуылатып шана теуіп барады екен. Жым-жырт айлы түнде әлгі бір ғана шананың өзі гүрілдеп, жер көшіп келе жатқандай дүбір шығарады. Шыдай алмай жүгіріп сырғанаққа бардым. Міне қызық, шана теуіп жүрген Аян екен. Ай шарығында анық көрінді. Жүзі шайдан қағып, екі иіннен алқына дем алады. Тонның екі етегі далдылдап, шананы көшенің басына қарай сүйрете жүгірді. Мені көріп бұрылды да: «Жүр, ойнайсың ба?» деп дауыстай сөйледі. «Қойшы, түн жарымында есі дұрыс адам ойнай ма?» «Ойнағанда қандай? Ту, сен өзі мынадай айлы, жарық түнде шанамен сырғанаудың қандай керемет екенін білмейді екенсің ғой. Айлы түнде шанаға сиқырлы қанат бітеді», деді де Аян жүгіре жөнелді. Сәлден кейін көшенің басына шығып ап, тағы да жер көшкендей бүкіл ауылды жаңғырықтыра гүрілдетіп шанамен төмен қарай жұлдыздай ақты. Дәл мен тұрған тұста кішкентай төмпешік бар болатын. Зулап келген шана әлгі төмпешікке жеткенде есікпен төрдей жерге бірақ ырғыды да табанынан от жарқ етіп өте шықты. Аян қолын көтеріп «Ура!» деп айғайлады. Маған шынында да ол теуіп жүрген шанаға сиқырлы қанат біткендей көрінді. Жүгіріп үйге келдім де қараңғы ауыз бөлмеден бос тұрған шелек легенді даңғыр-дұңғыр еткізіп шанамды іздей бастадым. «Үйбай, ұрыт кіріп кетті ме?» деп үйден апам шыққан. Менің шанаға жармасқанымды көріп: «Сен бісің? Нені қиратып жүрсің?» деді таңырқап. «Апа, шана тебем». Апам шошып кетті. «Тәйтәрі, осы жеті түнде шанасы несей? Бірдеңе көрінер мынаған, елден ерекше», деп ұрсып берді. «Яне, Аян сырғанап жүр ғой». «Аян?» «Ой, желкен қиылсын сенің. Аян дейді ғой». «Аян дейді. Тастары». Апам шанамды әрі түкпір бұрышқа қарай итеріп тастап, мені желкемнен бір түйді. «Жат төсегіңе, ертеңде күн бар». Мен сүмірейіп кеп, төр алдына атамен қатарласа салынған төсегіме жаттым. Көпке дейін ұйықтай алмадым. Көшенің бастан аяғына дейін зырқыраған шананың дүбірі дәл біздің үйдің іргесінде жүргендей жерді солқылдатып естіліп тұрды. Сол күні қанатты шанамен ылды өрге бірдей зулата сырғанап жүрген Аян түсіме де кірді. Сөйтіп Аян бір қулық тауып алды. Енді ол күнде кешкісін бізге сол күні ойлап шығарған жаңа ертегісін тездетіп айтып бітіреді де біреуміздің шанамызды сұрап ап, түннің бір уағына дейін сырғанақта жападан жалғыз ойнайды. Бір күні күн бұлттанып, оңынан баяу ғана ызғырық жел соғып тұрды. Қараңғылық ерте түскен. Бізде дағды бойынша ауыл үйлері шам жаға бастаған кезде ат қораның төбесіне жинала қалдық. Аян бұл күні өте-мөте көңілдеді. Бәріміз жапа тармағай ешкі сирақ шылымды орауға кіріскенбіз. «Әй, мен сендерге бір қызық айтайын ба?» деді ол сүйінші сұрағандай қуаныш түнмен. «Мен бүгін таң алдында түсінде ағамды көрдім. Рас айтам. Түнде жатарда ағамның пальтосын басыма жастап, көпке дейін есін иіскеп жатқам. Ағамның есі сіңіп қапты. Бір түрлі жусаның есі сияқты жақсы иіс. Мен бүйтіп жағасына мұрынды тығып алдым да ұзақ-ұзақ иіскедім. Әжем ылғи ағаңдан-ау жусан төбенің үстінде мал қайрам деп жүргенде айдалада тапқамын дейтін. Менің ағамда жусаның есі содан қалған. Сөйтіп жатып ұйықтап едім, түсіме кірді. Мен де ылғи көкемнің пальтосын жамылып жатамын. Менің көкемнің пальтосынан да жусаның есі шығып тұрады», деді бір бала. Сөйткенше болған жоқ. Тұс-тұстан жамырай дуылдап соғыста жүрген әкелеріміздің, ағаларымыздың үйде қалған киімдерін еске алып, олардан шығатын иісті сөз етіп кеттік. Және бір қызығы, көпшілігіміз ол иісті жусанның, дәл өзіміздің ауылдың іргесіндегі жусанның иісіндей естік. Онан бір кезде Аян: «Менен де жусанның иісі шығып тұрады. Ағама тартқанмын. Міне, иіскеп көріңдерші», деп өз омырауына тұмсығын тықты. Біз дереу кезектесіп, оның омырауын иіскеуге кірістік. Өзі айтқаннан ба, әлде шынымен де солай ма, әйтеуір Аянның омырауынан бұрқырап жусаның
иісі шығып тұрғандай көрінді бізге. Рас-ей, жусанның иісі шығады. Қандай сүйкімді жусанның иісі, дедік бір ауыздан. Онан соң әрқайсымыз өз омырауымызға тұмсығымызды тығып, өзіміздің иісімізді өзіміз иіскеп жаңалық ашқандай. Әй, менен де жусанның иісі шығады, менен де. Міне, иіскеп көрші, тура жазды күні жусан төбенің иісіндей, десіп, жан-жақтан шулап кеттік. Сәлден кейін басқа сөздің бәрі тыйылып, Аян ертегі бастауға кірісер сәтте Есікбай тұрып, бүгін түнде Аянға шанасын кезек бойынша қосым беру керек, деді. Иә саған, менің шанам сынып тұр, деді қосым. Әй, осы әлгінде ғана сынған ештеңесі жоқ еді ғой, сынып тұр. Түнде тебуге жарамайды. Керек болса өзің бер шанаңды. Мен беріп жүрмін, ылғи беремін. Ал сен неге бермейсің? Бермеймін сол, деп күңкілдеді қосым. Сынып тұр. Жарайды, қойыңдаршы, деп сөзге Аян араласқан. Бірақ осы кезде Есікбай қосымның бас киімін жұлып алып, лақтырып жіберді. Кет тырнауық мысық, әйтпесе көресің, деп кінжіді. Жарайды, қойшы Есікбай, деген Аян тағы да басу айтып. Не қоятыны бар, кетсін, қане кет, деп Есікбай мелшиіп тұрған қосымды теуіп қалды. Қосым жер көкті басына көтере, азан-қазан қып бақырып үйіне кетті. Есікбайды сыбап боқтап, қазір Тұржан ағам айтам бәлем, деп бара жатты. Бұл күн Аян жалғыз көзді дәу туралы ертексін бастады. Бұл оның бұрынғы ертегілерден де әлде қайда қызықты еді. Түнерген аспан, ат қораның іргесінен әрі қарай үңірейіп жатқан қорқынышты терең құз, бәрі күннің ерекше бір нұры құйылып жарқырағандай боп, басқа бір дүниеге, ертедегі күлкіге толы қызық дүниеге айналды. Біраз жүргеннен кейін жетім баланың қотыр тайына тіл бітіпті, дейді Аян. Қотыр тай тұрып оған, мынау алда тұрған Асқар таудан күндіз құс ұшып өте алмайды, қанаты күнге күйіп қалады. Тек түнде ғана ұшып өтеді. Сондықтан да біз түнді күтуіміз керек. Түнде маған қанатта бітеді. Тек сен жығылып қалмай, көзіңді тарс жұмып, менің жалымнан мықтап ұстап отыр. Мен көзіңді аш дегенде бірақ аш. Сонда мына Асқар таудың ар жағында, мұнан гөрі аласа, шошайған қоңыр тау тұрады. Ол жалғыз көзді дәудің мекені, дейді. Жетім бала Қотыртайдың айтқанын түгел орындайды. Түнде Қотыртайға қанат бітіп, Асқар таудан ұшып өтеді. Бір кезде Қотыртай, енді көзіңді аш, дегенде, жетім бала көзін ашса, дәл алдында ақырын теңселі қозғалып шошайған қоңыр тау тұр екен. Осы тұста Аян көзі шарасынан шығып, бізді жаңа ғана көргендей бірімізге бір қарап өтті. Жалғыз көзді дәу естіп қоймасын дегендей даусын бәсеңдетіп сыбырлай сөйледі. Біз болсақ, шөп қуысына тығыла түсіп, төңірекке жалтақтай береміз. Төң қаралығында шошақ бөрікке ұқсап қарауытып тұрған ешкі өлмес шоқысы енді бірде жалғыз көзді әулие мекен еткен үңгіртауға ұқсап кетті. Дәл қазіргі сәтте сол үңгіртаудың ішінде жалғыз көзді дәу құрқырап ұйқыда жатқан секілді. Оның құрқырай алған демнен шошақтау түндігін жел шайқаған киіз үйдей көтеріліп басылып желпілдеп, бірде ары бері теңселіп қозғалып тұрған сияқты көрінді. Демімізді ішімізге тартып, қараңғыда теңселгендей боп тұрған ешкі өлмес шоқысына көз тігіп, қарай беруге дәтіміз шыдамай, Аянға қараймыз. Қараңғыда бозарып көрінген жүдеу өңі, сол өзі айтып отырған қиялдағы дүниені көріп отырғандай дірілдей шытынап, көзі жалт-жұлт етеді. Ызғырық жел онан сайын суытып, қар ұшқындай бастады. Тұтасқан қап-қара аспан тұншықтыра салардай боп, ауыл үстін тұмшалап тұр. Ит үрді. Тура жалғыз көзді дәудің иті ұқсап ұлы бүрді. Апырай, жалғыз көзді дәу уянып кетер ме екен, деп зәре құтымыз қалмайды. Өстіп ертегі қызығына беріліп отырғанымызда шеттегі бір бала, ойбай өрт, деді. Шөптің ар жағын ала, ызғырық желдің өтінде лаулап от жанып жатыр. Бұлат қораның төбесі күзде ғана сабанмен жабылған. Жанып жатқан сол сабан екен. Шетте отырған балалардың бірі шылымын сөндірмей, лақтырып тастап, сабан содан тұтанса керек. Жел өтінде лезде лапылдап көтеріп кетті. Не істерімізді білмей, сасқалақтап, қорадан секіріп түсіп, тым-тырақай
қаша жөнелдік. Балалардың ең соңын ала секіріп түскен Аян, ойбай аяғым деп жан даусы шыға айғайлап жіберді де шоңқан етіп жата кетті. Бірақ біздің оған қарайлайтындай шамамыз жоқ. Ауыл жақтан аттан деп жер көкті басына көтере айғайлап шолақ қол бригадир Тұржан да жетті. Армия қатарынан жақында ғана қайтқан. Сол қолын білегінен оқ жұлып кеткен. Бірақ өзі аса қатыгез, мейірімсіз адам еді. Ол келген күн-ақ қан көріп, қаным бұзылып келді деп үйіне жиналған қатын-қалаш, кемпір-шалдың зәресін алған. Бригадир боп тағайындалғаннан кейін жұмсағанда тілін қайырған талай әйелдер мен жасөспірім балаларды әлімжетті етіп сабаған. Қазір сол Тұржан жүгіріп жеткен бойда қораның артында төрт бүктеліп шырқырап жатқан Аянды дәу табан керзетігімен теуіп кеп жіберді. Аян қалпақша қалқып барып анадай жерге түскен. Тұржан енді оның қолындағы қамшымен тулақты сабағандай көмп алды да тағы да тептай еп, бас демей, көз демей былшылдатып тебе берді. Әуелде құлындағы даусы шығып, шырқырап, ағатайлап шыңғырған Аянның біраздан кейін үн өшті. Керзетіктің астында жансыз аттай илектеніп жата берді. Ауылдағы жұрт дүркірей жиналып кеп өртті сөндірді. Әлдекім келіп, былқысы кетіп жатқан Аянды көтеріп алды. Қарт адамның даусы: иттің баласы, пәшеске берген қолыңның құнын осы қарашадай жетім баладан алайын деп бедің? Ой, есіркі, деп ақырды Тұржанға. Біз басқа балалар осының бәрін алыстан бұта-бұтаның арасынан сығалап қарап тұрдық. Дір-дір етіп, шетімізден жылап жіберуге шақ едік. Ел кеткен соң жасырынып, бұғып үйде-үйімізге тарадық. Үйге келсем, төсектер салулы, бірақ ешкім жатпапты. Атам екі көзі қанталап, терісіне симай тырсылдап ашыл отыр. Апам көзін сығымдап жылап отыр. Не болды екен деп шошып, босағада тұрып қалдым. Өй, аузың дұрайын, жаман неме, деді атам шекіріп. Тұржанның тепкісін Аянмен бірге көрсең етті. Жаны тәтті шірік, көрінбе көзіме. Мен үн-түнсіз жер шұқылап босағада тұрып қалдым. Мұнан өзге ештеңе айтылмаған соң аяғымды, сыртқы киімді шешіп түргеттім. Тамақ сұрап ішуге бата алмай, сыбдырсыз шешініп төсегіме жаттым. Сорлы жетімнің көрген күні солда, деді бір кезде анам ауыр күрсініп. Қорғары жоқ болғасын басынғаны ғой. Бұл Өржанның баласы кісі өлтірер. Иттің сұры жаман, сұрынан шошимын да, деп қойды атам. Таңертең ояна кетсем, апам жаңа сауып әкелген сүтін құрсаулы бәңкеге құйып отыр екен. Менің оянғанымды көріп: тұра ғой, мына жарты күрешкедей сүтті пешке қояйын, піскен соң іш. Ал мына сүтті әлгі Аянға апарып берейін. Байғұс бала көкпеңбек толыптай боп қозғала алмай жатқан көрінеді, деді. Киініп, жарты күрешке ыстық сүтті апыл-ғұпыл іше сап, Бапай шалдың үйіне мен де жеттім. Аян есік жақтағы темір пештің түбіне төселген құрым киіздің үстінде кір-кір жұқа құрақ көрпе жамылып жатыр екен. Бір шам бастаған күйде қозғала алар емес. Қамшымен тепкі тиген денесі көкпеңбек боп күлкілдеп ісіп кетіпті. Бет-аузы да сүңгі, көзі кішірейе жылтырап жаутаңдап жатыр. Домбыға кезерген ернін шалап қояды. Мен оның жанына кеп отырдым. Ол да үнсіз, мен де үнсізбін. Бір-бірімізге жалтақтап қарай береміз. Енді бірде апамен жөн түтіп отырған Бапайдың кемпірінің сөзіне құлақ тостым. Байғұс баланың аяғын салдыңдар ма? Деп сұрады апам. Жоға, әлгі шал ертеден бері зыр жүгіріп, сынық салатын адам табалмады. Асылбек сынықшы бар емес пе? Ой, жолаушылап кетіпті ғой. Сәл үнсіз отырған соң Бапайдың кемпірі Аянды кінәлай сөйледі. Жүгермек ай десеңші, өзіне де обал жоқ. Түн жарымынсыз бір қайтпайды ғой. Елден ерекше осын алып бара жатқан ненің ойыны екенін білмеймін. Ойының осылғыр. Ибай-ау, деп мұнан арғы сөзін сыбырға айналдырып жібереді. Осы үйдің көрпесін шіртіп, есі кіріп қалса да. Бапайдың кемпірі қанша сыбырлай айтса да, соңғы сөздер бізге анық естілді.
Қып-қызыл боп кеткен Аян тістене шытынап, басын бұрып әкетті. Іргеге қарап жатты. Үйбай, белім-ай, көп отырып қалыппын ғой, үйге кетейін, деп менің апам орнынан тұрды. Аян тәуір болғанша күнделікті бір күрешке сүтті бізден алып тұрыңдар. Бапайдың кемпірі апаммен ілесе сыртқа шықты. Қосымды соғу керек, дедім мен оңаша қалған соң. Аян теріс қарап жатқан күйде. Ендігәрі өлсем де темек тартпаспын, деді. Тұржан жаман адам, қаны бұзылған. Бұл сөзіме Аян жауап берген жоқ. Әлден уақытта басын көтеріңкіреп маған. Анау пальтоны әперші, деді, ілулі тұрған пальтоны көрсетіп. Мен осы үйдегі жалғыз орындыққа шығып, пальтоны алып, оның алдына келдім. Аян басын жастықтан әзер деп көтеріп, екі қолы дірілдеп, пальтоның жағасына тұмсығын тығып жіберіп, құшырлана искеп алды да. Тесіліп қой, әйтпесе ұрсады, деді. Онан соң шалқасынан түсіп, көзі башырайып, кірпік қақпастан үйдің төбесіне тесірейе қарап, ұзақ жатты. Қалың ойда жатқан сияқты, өңі сұрланып, дірілдей демалады. Апарық, шырпының жіңішкелігіндей қолымен домбыққан ісіктерін сипады. Бір кезде ғана, ағам келеді ғой жақында, сонда көрсетеді Тұржанға, деді. 10 шақты күннен кейін Аян төсектен тұрып жүре бастады. Тобығы тайған аяғын жер сыпырғандай көлденеңнен сүйретіп солтақтап басатын болды. Мен оған, Асылбек шалдық келді ғой, аяғыңды салғызбайсың ба дегем. Ауырады ғой енді, деді ол жабырқаған кескінмен. Сен білмейсің ғой, тобығыңды қайта салғызғанда қалай ауыратын? Сұмдық ауырады. Енді ол күнде кешке қарай сырғанақтың басына кеп, ойын тарқағанша қалқиып тұрады да қояды. Ойынға араласпайды. Бір-екі рет мен де, Садық та шанамызды бергенбіз. Басын шайқап теппе қойды. Аяғым ауырады, деді. Кей күні ойыннан кейін мен кешкі тамақты ішіп алып, Бапайдың үйіне баратынмын. Мен келгенде Аян ылғи темір пештің аузында от жағып отырады. Ол кезде соғыс жылдарында біздің ауыл отынға сабан жағатын. Малатаспен бастырған астықтың сабаны орған қамыс сияқты ірі болады. Арасында шала бастырылған, кейде тіпті мұрты сетінемеген масақтар жиі кездесуші еді. Отқа жанғанда сабан дүр-дүр етіп, лауылдап, ал масақтар бытырлап кететін. Аян от шақып отырып, білдіртпей сол масақтарды жинайды. Лауылдап жатқан сабанның арасы бытыр-бытыр ете қалғанда, Аян қолын отқа тығып жіберіп, шала пісіп қалған күйенеш масақты лып тегізіп суырып алатын. Мен есікті ашқандақ Аян жүзі жайнап, қуанып кетуші еді. Бұлай шық деп тауыстап айтуға кемпір шалдан бата алмай, олар жаққа жаутаңдап қарап қойып, темір пештің төбіндегі өз орнын қара құрым киіз төселген қуысты меңзейтін. Мен қуысқа кіріп ап, олар кешкі шайларын ішіп болғанша Аянды күтіп отырам. Бапайдың кемпірі шал екеуіне ғана майға бөктіріп талқаншылайды да, сенің тісің бар ғой деп, Аянның алдына бір уыс қуырылған бидай төгеді. Міне, Аянның кешкі қорегі осы. Ол үн-түнсіз қытырлатып отырып, алдындағы бір уыс бидай біткенше шай ішеді де, онан соң шынысын төңкеріп қуысқа келеді. Келе бірден сыбырлай сөйлеп, ертегі тыңдайсың ба? Деп алады да, менің бас изеуімді күтпестен ақ, баяғыда бір жетім бала болыпты, деп бастай жөнеледі. Бір тәуірі Бапай да, оның кемпірі де біздің сөзімізге құлақ салмайтын. Майға шылаған талқанды көзге асап, ыстық шайға бойы бусанған қарт, қолтығындағы жастығын мұжғылай түсіп, рақаттана кекіріп қоятында, енелерің тұрайын. Осы екеуінің ақ сыбыр күбір бітпейді екен, ә? Қыз алып қашқалы, ақылдасып жүргеннен саумысыңдар мей? Деп әсілдейді. Кемпір болса қабағын кіржейтіп, үй жаман ит, үрегіш келеді деп, мына біздің ұл мылжың көрінеді ғой, дейді. Екеуі де осымен тынады. Жатарында кемпір май таусылады деп, өзі сығырайып тұрған жетілік шамның білтесін онан әрмен сығырайтып тастайды. Мұнан кейін біздің бар жоғымызды естеріне де алмастан, екеуі екі жақтан тәтті қорлыға басатын. Олар ұйықтасымен ақ Аян әлгінде ышқырына тыққан күйелеш масақтарды алып, үгіп-үгіп аузына құятын. Жеп көрші, тәтті,
Бір-екі масақты маған да ұстататын. Үгіп-үгіп шала піскен дәнді мен де аузыма құямын. Бірақ шикі дәмі білініп тұрғандықтан жұта алмай, шайнап-шайнап түкіріп тастайтынмын. Кейде мен үйден нан алып келетімін. Аян нанды көргенде көзі от шашанып, екі ұртына кезек бұралай тығып, қақалып қала жаздайтын. Тағы да бар ма, тағы да? Деп, менің қалтамның түбіндегі қоқымға дейін қағып, дек бірі қалмаушы еді. Бір күні балалар екке бөлініп, қар атқыласып ойнамақ болдық. Ортамыздан екі атаман сайланып, қалғандарымыз екі-екіден жұптасып, әлгі екі атаманның қарауына тең бөліне бастадық. Бұл ойынға Аянның да қатысқысы келген, бірақ екі атаманның екеуі де оны өз топтарына алудан бас тартты. «Өй, қой, сен жүгіре алмайсың, шойтаңдап», деді олар. Аян үшін мұнан ауыр жаза жоқ еді. Ол көзі жасаурап, ақсақ аяғын сүйреткен күйде екі ені салбырап кете барды. Мен шыдай алмай оның соңынан жүгірдім. Аян жылап келеді екен. Екеуміз қатарласып үнсіз жүре бердік. Дәл Асылбек шалдың үйінің тұсына жеткенде көз жасын алақанмен қатты уқалап сүртті де әлгі үйге бұрылды. Мен де ердім. Асылбек шал мал қорасының ішін тазалап жүр екен. «Я, неге келдіңдер, балалар?» деді анадайдан дауыстап. «Ата, аяғымды салып берші», деді Аян. Асылбек таяп кеп, оның аяғына қарады. «Салып берің қалай? Мұны аяғың қисық боп бітіп, жазылып кеткенге ұқсайды ғой. Енді оны қайта орнына салу оңай емес. Ауырғанына шыдар ма екенсің?» «Шыдаймын, ата, салып беріңізші». Аянның даусы дірілдеп, жалынысты шықты. Енді сәл болса, еңіреп жылап жіберуге шақ тұр. «Апырай, жарайды, салып берейін қарағым. Үйге кіре бер. Әй, кемпір, мына жиен балаға тамақ берші, әлденіп алсын». Біз үйге кірдік. Асылбектің кемпірі бізді төрге отырғызып, бауырсақ пен айран әкеп берді. Сәлден кейін жуынып шайынып, Асылбектің өзі де кірді. Сырт киімін шешіп, кемпіріне көрпе салғызып, әлгінің үстіне Аянды жатқызды. Одан соң қойдың құйрық майымен Аянның тобығы тайған аяғын сылауға кірісті. Ұзақ сылады. Өзі де тынымсыз сөйлеп, Аяннан да әр нәрсені бір сұрап, үнемі сөйлетумен болды. Бір кез Аян «Ойбай!» деп баж ете түскен. Асылбек «Шыда, балам, шыда!» деп оның бұлқынғанына қарамастан тырп еткізіп еді. Аян құлындағы даусы шығып ойбайлап жатты да, Асылбек оның аяғын уқалап сылай берді. Онан соң кемпір әкелген шүберекпен әдемілеп тұрып таңып тастады. «Ал болды, тобығыңды енді шығарып алма», деді. Бірақ амал не? Аян мұнан кейін де тобығын тайдырып алды. Ол көктем кезінде еді. Көктем шыға колхоз жұмысына бізде араласқанбыз. Ортасына сым темір салып өрген бір-бір дойыр қамшыны қолымызға алып, өгіз жеткен соқаның басына міндік. Жесір әйелдер мен бойжеткен қыздар соқаның артын ұстайды. Арайланып, таң білінгеннен бастап, ымырт қараңғысына дейін жер жыртамыз. Жер құйқасы майға бүккендей туырылып жатады. Соқа тісі сәл тереңдесе, бөкпе топырақ қалыңдап, өгіздер мықшиып тұрып қалады. Алағыстай шөп тарту, тұқым тартумен титықтап шыққан арық өгіздердің аузынан сілекейі шұбырып, аяқтарын шалыс басып, күн үзін соқа тартуға дәрмендері зорға жетеді. Онда да арқасын қайыстырған қамшының күшімен жетеді. Өгіз біткеннің сауыры қызыл ала қан. Арқасы шоқпыт-шоқпыт жауыр болатын. Ертеден кешке дейін өгіз үстінде жұлынып, цоп сөбелей бергеннен тамағымыз жыртыла ауырып, дойыр қамшы қарамызды талдырып, біз де әбден титықтайтынбыз. Таңдайымыз кеуіп, қаңырағымыз түтеп, қарнымыз ашып, қамшы сілтеуге әліміз құрып, бас айналып, көз қарауытып, қалғып мүлге бастаған кезімізде соқа ұстаған әйел баяуыммен: «Әй ұл, айдасаңшы өгізіңді», дейді. Бойыңдағы бар күшіңді жиып, қамшыны құлаштай сілтейсің. Арық өгіздер арқаларын құр қайқаңдатып, қыржыңдағаны болмаса, жүрісіне жүргіз қоса алмайды. Ақырында өзіңнің қолың ауырып, сырқырап кетеді. Сондайда өгізден домалап түсіп, жер тепкілеп, жылағың келеді. Сенің сол мүшкіл халіңді сезгендей, соқартындағы әйел өзі кеп,
қолындағы қамшын аласап өгіздерді шықпыртып жібереді де жығылып қалма деп қояды. Шама шарқының сол екенін ұғады ғой, жақсы ұғады. Әлден уақытта әйелдердің бірі қалжырай шыққан зарлы үнімен сызылтып қана: көкше бір таудың биік-ай, алыстағы бауырдан хат алудың қиын-ай деп ән салады. Ән емес-ау, жүректегі ауыр шердің лықсып шыққан бір күрсінісі сияқты. Әнге екінші соқадағы әйел, онан үшінші соқадағы бойжеткен қыз қосылады. Үшеуі де сарлатады-ау кеп. Үшеуінің көзінен де жас парлайды. Біз өгіз үстіндегі балалар көзімізге мөлт-мөлт етіп жас үйіріліп, тамағымызға өксік тығылып, бас көтере алмаймыз. Әйелдерге қосылып, жылауға еркектік намысымыз жібермейді. Өйткені алғаш соққыға шыққан күні аян. Жылауды әркім біледі. Мықты болсаң, нағыз еркектерше қиыншылықты жыламай бақ деген. Сондықтан жасық екенімізді білдірмеуге тырысамыз. Кешкісін жерден қазылған бараққа келеміз. Іші ұп-ұзын, қап-қараңғы, үңгір сияқты. Астына сабан төселген. Жалғыз майшамның өлеусіреген жарығында не жіп не жегенімізді ажыратпастан, талқаннан жасалған атала көже сияқты бірдеңені қалғып мүлгіп отырып ішеміз. Онан соң киімімізбен отырған орнымызда қатар-қатар сұлай кетеміз. Өне бойың салдырап қозғала алмайсың. Қанша ұйықтағаның белгісіз. Әлде бір уақытта Тұржанның: «Әй жетпегірлер, тұрыңдар!» деп ақырғанын естисің. Қозғалуға шамаң жоқ. Өне бойың езіліп, көзіңді аша алмайсың. Сол кезде Тұржан әр қайсымызды әке-шешеден түк қалдырмай сыбап, сирағымыздан дырылдата сүйреп, барактың аузынан сыртқа қарай атып жібереді. Тағы да арқасы пышақтың қырындай, өзі жауыр өгіздің үстіне жар-бер жабысасың. Тағы да жақ жаппастан, цоп себелеп, қарың үзілердей боп, тынымсыз қамшылау. Түске жақын өзегің талып, әлің кетіп, қалғи бастайсың. Кейде өгіздің үстінен домалап түскеніңді де білмейсің. Босанып жатқан қара парға бұрқ ете қаласың. Көзіңді уқалап атып тұрып, соқа ұстаған әйелдің көмегімен өгіздің арқасына қайта жарбиясың. Осылайша күніне әр қайсымыз өгізден 2-3 реттен домалаушы едік. Аяның тобығы осындай бір өгізден домалап түскен кезінде тағытайды. Ол қара парға бұрқ еткен күйде аяғымай деп баж етті де бүктеліп жатып қалды. Жүгіріп жанына бардық. Ол жыламауға тырысып тістеніп, көзін жұмып, көкпеңбек боп бозарып сазарып жатты. Аяғындағы күннен тілген шоқайын шешпек боп едік. Қинала ыңырсып, онан ағатайлап бебеу қақты. Көтеріп бараққа алып бардық. Ауылға баруға көлік болмады. Сол түні денесі қызып, таң атқанша сандырақтап сөйлеп шықты. Ертеңгісін бір жұмысқа кетерде ғана көзін ашты. Мен басқалардан шарылып, бір сәтке оның шанында қалдым. Өзімше ақыл айтпақ едім оған. Сөзді неден бастарымды білмей қипақтап отырғанымда ол өзі бастады. «Ой, кеш аяғым қатты ауырды», деді дірілдеген үнмен. «Тура өлгім-ақ кебеді. Тағы ағамды ойлап қана тоқтадым». Онан соң біраз үнсіз жатты. Түймесі ағытылған күртесінің омырауына тұмсығын тықты. «Қарашы, жусанның иісі», деп қойды. «Енді аяғымды ағам келгенде бірақ салғызам. Ағам қалаға апарып, ендігәрі шықпаста етіп салғызады әлі». Ол тәтті ойға шомған күйде ағасы келген соң не істеп, не қоятынын тегіс тізбелеп айтып шықты. Оның сөзіне қарап, мен ағасының жуықтағы күндердің бірінде қайтатынына титтей де шек келтірмедім. «Сағындым ағамды», деді ағар күрсініп. Мен жұмысыма кеттім. Күні бойы өгіз үстінде жалғыз тілеуім, шіркін-ай, Аяның ағасы тезірек қайтса екен, деу болды. Аян барақта 4 күн жатып қалды. Тек 5-ші күні кешкісін ғана тұқым тартқан арбамен ауылға жібердік. Осыдан кейін Аян тобығын қайтып орнына салдырған жоқ. Сол аяғын көлденеңден сүйретіп басып жүретін болды.
Қу соғыстың бесіктен беліміз шықпай жатқанда-ақ біздің жүрегімізге салған жарасы қаншам еді. Сол жараның тыртығы өмір бойы удай сыздап, жанға батып өтер-ау. Еш уақыт ұмытылмас. Асыр салар балғын шағымызда тағдыр біздің қабырғамызға да бар зілін салды ғой. Сонда да болса, басқамыздан гөрі Аянға қатты батып еді. Тағдыр оған дегенде ештеңесін аямады. Үлкендер жау шегінді десіп, күн сайын бір қуанышты хабар айтып жүрді. Мұның өзі біз үшін ертең соғыс бітеді дегенмен бірдей еді. Іскерден біртіндеп ер азаматтар қайта бастады. Бәрі жаралы боп қайтқандар, бірі қолынан, бірі аяғынан, бірі қабырғасынан, бірі көзінен айырылғандар. Бірақ сөйтіп, жарымжан боп қайтса да, олардың әр қайсының келуі ауыл үшін үлкен мерекеді. Солардың бірде-бірі Тұржанға құсап, қан көріп қайттым, қаным бұзылды, деп есірген жоқ. Қаралы қағаздар да келіп жатты. Жаз ортасы. Аңызақ жел ұйтқи соққан ыстық күннің бірінде біздің ауылға тағы бір қаралы қағаз келді. Бұл жолғы қаралы қағаз ешкімнің үйінен зарлы жоқтау айтатын дауыс шығарған жоқ. Бұл жолғы қаралы қағаз көшеде ойнап жүрген балалардың ең соңында, белі босштанның ауын бір қолмен көтере ұстап, сол аяғын көлденеңінен солтақтай жүгірген күйде, «Ей, тоқтаңдаршы, мен сендерге кешегіден де қызық ертек айтып беремін», деп жалына дауыстай жүгірген Аянға келген еді. Ол үнсіз қабылдады. Қаралы қағазды ұзақ отырып, 2-3 рет ежіктеп оқыды да, 4 бүктеп ышқыр қалтасына тықты. Онан соң ойнап жүрген балалардың жанына кеп, әдетінше алыс-жұлысты сырттай қарап қызықтап тұрды. Тек балалар үйді-үйіне тараған кезде ол ауылдың шетіндегі ат қораға барып кірді. Соңына мен де кірдім. Сары су іркілген ат қораның іші тұншығардай қапас, тымырсық еді. Тастай қараңғы. Төбесіне ұял салған торғайлардың, олардың шырылдаған қызылшақа балапандарының үні құлақты тұндырады. Құжынаған шыбындардың ызыңы бір басқа. Қараңғылыққа көзім үйренгенше есік алдында тұрдым да, онан соң қабырғаны жағалап түкпірге қарай жүре бастадым. Аяқ асты сызданып, басқан сайын шұрқ-шұрқ етеді. Түкпірге де жеттім. Аян қараңғы бұрышта бір уыс боп бүрісіп, екі алақанымен бетін басып, солқылдап жылап отыр екен. Ұзақ жылады. Онан соң көзін сүртті де қорадан шықты. Сыртқа шыққан соң көрдім, көзі қып-қызыл боп кетіпті. Маған қарады да өз-өзінен жымия күлді. «Күн ыстығы?» деді. Осыдан кейін бір жеті өткен соң, ертеңгісін 10 шақты қосылақты тауға қарай өргізіп жіберіп, қайтар жолда Бапайдың есігінің алдында тұрған арбаға көзім түсті. Бір сыпыра балалар осадырады екен. Аян жолға жүретін адамдай бар жоғын киініп алыпты. Мен таяп келгенде шеттеу тұрған Есікбай сыбырлап қана: «Аян, балалар үйіне кеткелі жатыр», деді. Осы кезде үйлерінен арбайдаушы жігіт және Бапай мен кемпірі шықты. Бапай арбайдаушыға Аянды станцияға дейін аманат қып, тапсырғанын қайта-қайта айта берді. Ал кемпір кеп Аянның беттен сүйді де көзіне жас алды. «Қарағым, жолың болсын», деді жыламсырап. «Жақсыдан қалған тұяқ ең, қайда жүрсең аман бол. Адам болсаң, тауып келерсің әлі». Бапай да кеп Аянның бетінен сүйді. «Аман есен барып орналасқан соң хат жаз», деп қойды. «Алатын адам болмай тұр. Мына қоңыр сиырды дереу сатып, ақшасын қалтаңа салып берер едім. Кейін қолым тисе, базарға айдап барып, сатып, ақшасын салып жіберем ғой». «Ей, қойшы әрі, сен де осы не болса соны айтып, сатқаны несі? Ертең ер жетіп келе қалғанда мал керек емес Аянға», деп киіп кетті осы тұста кемпірі. «Қарағым, бұл алжыған атаңның сөзін тыңдама. Әлі өзің кейін үлкен жігіт боп келгеніңде қоңыр сиырыңды өсіммен қолыңа тапсырамын». Аян балалардың бәрімен қол алысып қоштасты. «Мен әлі бәріңе хат жазып тұрамын», деді күлімсіреп. Есікбай арбаның артына жабысып ап, оны талай жерге дейін шығарып салды. Арбадан түсіп қап, қара жолдың үстінде сексеп ұзақ тұрды.
Қайта келгенде өте көңілсіз еді. Садық ойнайық деп еді, ол менің басыма ұрып тұр деп үйіне кетті. Сол сәтте бәріміздің де ойынға еш сауқымыз жоқ, көңілсіз едік. Көз ұшында бұлдырап арба кетіп барады. Қара жолдың шаңын бұрқылдатып барады. Аянбас киімін алып бізге болғап қояды. Біз, балалар, Аянды көп уақытқа дейін еске алып сөз қылушы едік. Кейде кешкілік бір жерге жиналып ап, алақыстай Аян айтқан ертегілерді, есте қалғандарын қайталай айтып та жүрдік. Аянның ертегілерінің көңілімізде ұялағаны сонша, кейін ержеткен кездерімізде өзіміздің кіші балаларды тамсандыра отырып айтатынбыз. Тіпті күні бүгінге дейін, сонан бері талай ондаған жылдар өтсе де, кей күні түнде далаға шыға қалсам, қараңғыда бөрікше шошайған ешкі өлмес шоқыс астында жалғыз көзді дәу ұйықтап жатқандай, соның қорқыраған демінен теңселіп тұрғандай көрінеді. Сол дәумен алысатын жетім бала қайда екен деймін сол сәтте. Жазға салым жусанды төбе жақтан қоңыр салқын самал еседі. Ашқылтым иісі аңқиды, жусанның иісі. Сондайда есіме тағы Аян түседі. Шынында да бұл күнде Аян қайда екен, тірі ме екен? Ондай бала тірі болуы тиіс. Ондай бала алдына нендей мұрат қойса да жетеді. Ал тірі болса, жусанды төбеге бір оралмауы қалай? Жусанның иісін сағынбауы мүмкін емес қой. Әңгіменің соңы. Арнаға тіркеліп, лүпіл баса кетуді де ұмытпаңыз.